Латын қарпіне көшу туралы ел тәуелсіздігін алып, өз алдына мемлекет болған тұста, одан кейін қазақ халқының зиялы қауымы, тіл жанашырлары айтып жүргені белгілі. Әрине, бірден бұл жұмысты қолға алып, бірден жоспарсыз, жүйесі халыққа түсіндірусіз енгізіп тастау орынсыз екені белгілі. Қанша жылдан көтеріліп жүрген сауалға елбасы өз жауабын берген еді. Енді етек жеңімізді жинап, руханиятымызға қолдау керектігі айтылды. Осы тұста латын әліпбиіне көшу қажеттігі заман талап екені айтылып, осы жұмыстарды халыққа жеткізу, түсіндіру жұмыстары басталып та кетті. Латын керуенатты республикалық көшпелі семинар тренингі еліміздің барлық аймақтарында өтіп, сол семинардың басқасында елге аты мәлім азаматтар мен азаматшалар, тіл жанашырлары, қоғам белсенділері бастап әр аймақта түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осындай семинар Батыс Қазақстан облысында жалғасын тауып, біздің ауданымызға да келіп жетті. Ұлық мереке, Құрбан айт күні келіп ауылдарыңызға жеттік. Дүйсенбіден бастап бірнеше аудандарыңызды, біразын Омар Жалел, біразын мен аралап, бүгін сіздерге жеттік көшпелі семинар. Ертең тағы бір-екі ауданға барам мен. Сондықтан семинардың мақсаты не үшін өттік, не үшін қажет болды латын қарпіндегі қазақ әліпбиіне көшу. Бүгінгі менің негізгі айтатын әңгімем осының төңірегінде болады. Сондықтан тыңдап, керек жерін жазып, бір мен сөйлеп атқанда ойларыңызға келгенді түртіп қойып, мен айтып болғаннан кейін сұрақ қойып, бір-бірімізбен сұхбаттасып, әңгімелесіп, қай жерге келдік, қайда бара жатырмыз, бұрын кім болған едік деген әңгіменің төңірегінде әңгіме жасаймыз. Ешкімге баға қоймаймыз, сондықтан емін еркін, кәдімгі өздеріңнің апаларыңмен кездескендей болып отырыңыздар. Енді бастайық. Барлықтарыңызға белгілі. Біз тәуелсіздік алғаннан кейін, біздің көптеген көршілеріміз, біз енді бұл графикамен жазбаймыз. Біз өзіміздің төл графикамызды кешегі Иісі түркімен бірге болған латын графикасына көшеміз деп, Өзбекстан, Әзірбайжан көшті. 1992 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін Әбдуәлі Хайдар елбасыға кіріп, айналайын Нұрсұлтан біз де көшейік деді. Бірақ ол кезде біздің президентіміз қазір ерте, кабинетіңізге барып ойластырып отыра беріңіз, уақыты келгенде айтамын деді. Сол 2006 жылы Қазақстан Халқы Ассамблеясында бір айтып қойды, 12 жылы 2 айтып қойды, 16 жылы 3 айтып қойды, сосын 17 жылы болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген мақаласында ол кісі тоқ өтерін айтты. Семинарды өңірімізге бастап келген Оразгүл Асанғазықызы да Омар Жалелді елімізге танымал тіл туралы ұлт болашағы, келешек ұрпақты сақтап қалу тақырыбында үнемі ой қозғап жүрген қоғам белсенділері. Латын қарпіне көшу заман талап екені айтылып, бірақ жаймен жүйелеп, асықпай, аптықпай, халықпен жұмыс жасап, алдымен ұстаздарға, педагог мамандарға түсіндіріп, бағыт-бағдар беріп, алға қарай жылжу тіл жанашырлары осы істің басында жүргендердің ең басты міндеті болып отыр. Біздің де арманымыз 70-ші орында тұрған қазақ тілін байытып, дамытып, қолданысқа енгізіп, сол орыс тілінің қатарына 7-ші орынға алып бару. Енді түсінікті ма? Сондықтан мен көрші мемлекеттің тілі бір керемет екен. Сондықтан осы тілде сөйлеген адам мәдениеттірек болып кетеді екен деген ойды осы залға тастап кеттіңдер. Ешқандайда біздің тіліміз орыс тілінен кем емес. Сол үшін біз өзіміздің емлемізге келдік. Осы елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру деген мақаласында ұлттық код деген бар. Ол не ұлттық код деген? Кез келген ұлттың өзінің рухани ұлттық коды болады дейді. Не ол? Тілі, салт дәстүрі, мәдениеті мен әдебиеті, терең тарихы. Қандай ақылдысыңдар? Білімі мен ғылымы ешкімге ұқсамайтын, тек қазаққа ғана тән қазақи болмысы, діні тағы бар. Мінекей, осы ұлттық код дейді. Кез келген ұлттың өзінің ұлттық коды болады дейді. Ұлттық код өзінің терең тарихынан нәр алмаса, ол ұлт адасады дейді.
Бүгін тәуелсіздіктің 27 жылында өзге тілде сайрап, өз тілін білмегендер осы адасқан отбасының ұлы мен қызы. Адасқандарға айтарым, қайтыңдар, заман өзгерді, сен де өзгер, санаңды өзгерт деп айтқым келеді. Яғни біздің өзіміздің тіліміз бар. Енді біз ойлаймыз, біздің тіліміз керек жоқ. Қазақта мынандай мақал бар. Өшкен ел тарихын жаспен жазады дейді. Қазақтың басында ол да болды. Кеше еділ жайықты тастап, елім айлап жылаған кезде көзімізден жас ақты. Солай ма? Ол кезде өштік. Өскен ел тарихын тасқа жазады дейді. Біздің бабаларымыз Тоныкөк, Күлтегін 5 ғасырда тасқа Орхон Енесей жазуымен жазып кеткен. Тәуелсіздік алып 91 жылы, 97 жылы астанамызды Сарыарқаның Сартөсіне көшіргеннен кейін Евразия университетіне Монғолиядағы Күлтегіннің тасын алып келді, сол тастағы жазудың көшірмесін алып келді Нұрсұлтан Әбішұлы. Соны ашатын кезде Олжас Омарұлы Сүлейменов былай деді: менің бабам тасқа қашап осы Орхон Енесей жазуымен жазып жатқан кезде орыстың да Қытайдың да әрпі жоқ еді дейді. 5 ғасырда. Маған сенбесең, Олжас Омарұлы Сүлейменовтің кітабын оқы. Ол кісінің «Аз ия» деген кітабын оқы. Түсінікті ма? Яғни біздің бабаларымыздың жазуы 5 ғасырда болған. Арнайы өңірімізге келген тіл жанашырларының негізгі мақсаты да ана тіліміздің мәртебесін көтеру арқылы заман көшінен қалмай ана тілімізді сақтап қалу болып табылады. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагожиев, Қарашығанақ телеарнасы.